Ата, өте керемет сөздеріңіз. Әкім Ұлықман деген кісі мың жасаған екен балам. Сонда, Әкім Ұлықман, мың жылдық өміріңізде не үйрендіңіз дегенде айтқан екен жарықтық. Менің мың жылдық өмірімде үйренгенім, намазға тұрғанда жүрегіңе ие болуды үйрендім депті. Тамаққа тұрғанда қолыма ие болуды үйрендім. Қоғамда тұрғанда тіліме ие болуды үйрендім. Аллаһтың құдірет иесі екендігін үйрендім. Өлімнің хақ екендігін үйрендім деген екен. Осы бесеуі шындық. Ақиқат. Ақиқаттан адамдар жасқанады. Көкірегі көп жұрттың тас қараңғы. Сағыз өмір бір күні үзілгенде нағыз өмір өліммен басталады. Өзіңді өзің алдап жүргеніңде ажал кеп түтпейілден басталады. Шырқыратып жаныңды суырғанда жалынғанмен жүз жерден кеш болады. Аяқ асты боп қалар осы күнгі асқақтаған армандар асқаралы. Бақыт, байлық, не түрлі құндылықтар, жалғыз түйір иманнан пәс болады. Ақыреттің азығын алмағандар ақырында аңырап аш қалады. Пысқырмаған Алланың бұйрығына пысықтардың қалмайды бастабағы. Ерегісіп күнәні жасайтындар, құтылмайды жазадан қашса дағы. Тіршілікке құлшылық жасап өткен қорбалар сөзге құлақ аспағаны. Көрге түспей жатып ақ көресін көргеннен қалмайды оның басқа малы. Бұдан асқан шындық жоқ қақты қалам. Көрсетпесін бізге осы масқараны деген екен балам. Мінекей шындық ақиқат осы. Ата? Бүгін бар ертең жоқ болар. Уақыт бәрін ноқталар. Бесіктен шыққан жолаушы бейітке барып тоқталар дейді. Бәріміз бесіктен шығып кеттік, бейітке бара жатырмыз. Кім қашан барады? Алла біледі. Алла біледі. Туамын деп тумайсың, өлемін деп өлмейсің. Үкіміне Алланың кәне қайсың көнбейсің. Иман ізде бауырлар, тауда болса тас түнгі. Жерден бесін қара жер ертерек дейді, нәпсіңді деген бар балам. Міне, адам мұсылман болып туылғаннан кейін, мұсылман болып жаратылғаннан кейін, мұсылман болып жан тапсыру керек. Алланың аманатын мұсылман күйімізге беруіміз керек біз балам. Күшті. Қазіргі жағдайларымыздың барлығы басқа болып кетті. Алыс беріс, барыс келіс деген болып кетті. Орыстанып қалдық, өзбектеніп қалдық, басқа халықтармен араласып кеттік. Әйтпесе біздің қазақтың салт дәстүріне жететін дәстүр жоқ. Әлемде жоқ ондай дәстүр. Өйткені ер кісі әйелдермен сөйлеспеген. Мен бір сіздің үйіңізге бардым. Сіздің үйіңізде мына бір қыз жүр. Қыз ба, келін ба, мен қалай ажыратамын осыны? Жүрген жүрісі жақсы, тірлігі жақсы, дастархан жайып жүр, үй таза, тірліктің бәрін істеп жатыр. Ал енді осы қыз ба, келін ба, ажыратуым керек мен. Балам, сен осы үйдің қызысың ба, келінсің бе деп сұрауға правам жоқ. Ер кісі әйелдермен сөйлеспейді. Сондағы қыз бен әйелдің ажырымы қандай болады? Өтірік айтасың. Қыз бен әйелдің ажырымы қандай болады? Бұрымында болады балам. Бұрымында болады. Қыз бос, шашында болады. Шашы бір бұрым бұр. Бұрым деп мынаны айтады. Шашты өріп қойғанды бұрым дейді балам. Сол бұрым бір бұрым болады. Қыздың бұрымы біреу болады. Мен қарайым, осы үйдің қызы екеніне көзім жетті. Сонан кейін құлағына қараймын. Құлағында сырғасы жоқ. Мен енді бұл қыздың әкесіне сөз айтамын. Мына қызыңды менің балама бер, екеуміз құда болайық. Ол кемпірмен сөйлесіп, кемпірі қызымен сөйлесіп, келіссе мақұл дейді. Мен келіп, құда түсіп, құлағына сырға сап кетемін. Менен кейін анау келеді. Полковник. О да көреді, оған да ұнап тұрсын. Бірақ құлағында сырғасы бар. Есімен бар. Сырғасы болғасын, ол сөз айта алуға правасы жоқ. Права жоғында. Күндердің күнінде әкесі, әкең ұзатап қызды. Той жасап, мен келін қып түсірем, некесін қиып, шымылдыққа жатқан күні азанда тұрғанда бұрымды тарқат жібереді. Бір бұрымды тарқатады да, қос бұрым қылып өреді. Бұл қосағым бар деген сөз.
Мен басы байлы осы үйдің келінімін. Менің қосағым бар. Деген сөз қосбұрым. Ал енді Құдай дүниеге қосағы болғаннан кейін дүниеге ұл әкеледі, қыз әкеледі. Ұл мен қыздың ажырымы балам мынау қолда білезікте болады. Бір ұлың болса бір білезік, бес ұлың болса бес білезік, он ұлың болса он қолыңда он білезік болу керек. Содан көрем де, ох, он ұлы бар екен. Сол қолын көрем, бес қызы бар екен. Ой, пашиота. Қазақтың салт дәстүрі осындай. Жаңағы құс екі туылады дегенді айтып жіберші, сол да керемет сөз екен. Мысалға, өмірде қызық көп қой ұғынғанға таң қаласың құс екі туылғанда дейді. Құс екі туылама балам. Кімге айтсаң да бірақ туылады дейді. Негізінде құс екі мәрте туылады екен. Бірінде жұмыртқа болып туылады, екіншісінде палапан болып шығады екен. Өмірде қызық көп қой ұғынғанға таң қаласың құс екі туылғанда. Адамда дүниеге екі келеді. Адам екі келеді ме? Бірақ келеді ғой. Адамда дүниеге екі келеді. Екінші сәждеге жығылғанда. Құдайға құлшылыққа жығылғанда барып адам болады екен. Оған дейін надан екенбіз ғой. Күшті. Керемет. Мен өтірік айтып отырғаным жоқ, маған қатты қарады. Иә. Шыным. Шындығы осы. Рас па? Рас. Рас па екен? Ең болмаса шыққанша рас деші.